Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге ауызашарға өте керемет тойымды тағаммен бөлісемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте оңай жасалады және сочный болып шығады. Міндетті түрде сізге ұнайтынына сенімдімін. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ең алдымен біз қамырын дайындаймыз. Ол үшін бір жұмыртқаға үстіне суымызды құямыз және де тұзымызды салып, жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Кәдімгі ет тағамының қамыры сияқты қылып илейтін боламыз. Үстіне осындай ұнымызды салып, қатты қылып қамыр илейміз. Қолыңызбен алғашында осылай біріктіріп аламыз да, содан кейін қолыңыздың бар күшін салып, қаттырақ қамыр илейтін боламыз. Ыдысымыздағы барлық ұндарымызды алып аламыз, осылай еш нәрсе қалдырмаймыз. Столымызға түсіріп алып, тағы да қолымызбен 5-10 минутта илеп, иін қандырамыз. Және де пакетімізге салып, 10 минутқа қалдырамыз. Ендігі кезекте подливасын жасаймыз. Ол үшін сұйық майымызды құйып, жақсылап қыздырғаннан кейін үстіне етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Етімізді міндетті түрде баяу отта қуыратын боламыз. Егер де сізде жас малдың еті болса, өзінің соғы шығып, өзінің суына пісетін болады. Мен кішкене осылай су құйып, етімді бұқтырып алатын боламын. Шамамен баяу отта 20 минутта қайнатамыз. Үстіне осылай пиязымызды және де сарымсағымызды майдалап турап салып, жақсылап араластырамыз. Бұны да салғаннан кейін 5 минуттай қуыратын боламыз. Видеоның описание бөлімінде, яғни видеоның астында толық рецептін жазып қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Сонан кейін сәбізімізді және картопымызды әдемілеп турап, салып, жақсылап араластырып аламыз. Өзіңіз қалағандай тәтті бүріш қоссаңыздар да болады, ол өз еріктеріңізде. Дәміне қарай тұзымызды және қара бұрышымызды қосамыз. Өзіңізге ұнаған тәтті паприканы қоссаңыз да болады. Мен бірақ тұз бен бұрышты ғана қостым. 2 ас қасық томатымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. 2-3 минуттай араластыра отырып, осылай қуырып аламыз және де үстіне бетіне батып тұратындай суымызды құйып, баяу отта бұқтыратын боламыз. Осылай бір рет араластырып жіберіп, қақпағын жауып, піскенше бұқтырамыз. Ең соңында біз салмасын дайындаймыз. Негізі бұл көк пиязбен жасалатын тағам, бірақ та мен ерекше болсын деп, осылай укроппен пиязбен араластырып жасайтын боламын. Дәміне қарай кішкене тұзымызды және де қара бұрышты қосып, жақсылап араластырып қоямыз. Артық еш нәрсе қоспайсыздар. Егер де сізде жусай болса, яғни көк пияз болса, сонымен жасасаңыздар да болады. Жай ғана осылай араластырып қойып қоямыз. Осы кезде біздің қамырымыз өте жақсы болып тұрады. Қолыңызбен басқан кезде саусақтың ізі қалатындай болу қажет. Өте әдемі және иілгіш болып тұру қажет. Ұнымызды осылай сүйіп, екі жағынан қолыңызбен жақсылап басып аламыз. Дәл осындай әдіспен жасасаңыз, сіздің қамырыңыз дөп-дөңгелек және біркелкі болып жайылатын болады. Құрметті менің көрерменім, менің каналымда ауызашарға арналған өте көп тағамдар бар. Міндетті түрде қарап көріңіздер. Оқтауымыздың көмегімен дөп-дөңгелек қылып жайып алатын боламыз. Біркелкі болғанша, мінекей осындай әп-әдемі болып жайылуы қажет. Ешқандай жыртылмай, осындай әдемі қылып жайып алатын боламыз. Бұл тағамның порциясы шамамен 4-5 адамға дейін жетеді. Барлығын жайып алғаннан кейін үстіне осылай сұйық майымызды құйып, қолымызбен барлық жеріне жеткізіп, жиегіне дейін жеткізіп, жағып шығатын боламыз. Онан соң салмасын саламыз. Салмасын салғанда да барлық жеріне жеткізіп, әдемілеп біркелкі қылып салыңыздар. Қазір біз ораған кезде бос болып қалмас үшін әдемілеп салыңыз. Видеода көрсетілгендей шетінен баста осылай әдемі қылып орап шығамыз. Қамырды тартпайсыздар, қатты тартсаңыздар, қазір піскен кезде арасы қамыр болып қалуы мүмкін. Сондықтан бос қылып, әдемі қылып нығыздап орап шығатын боламыз. Барлығын ораған соң осылай пышақпен көз мөлшерімен қатты үлкен қылмай осылай кесіп шығамыз. Ортасы осындай болып тұрады. Өздеріңіз қалағанда үлкен-үлкен қылып кессеңіздер де болады, бірақ та маған осылай жеуге ыңғайлы болу үшін шағын қылып кескен ыңғайлы болды. Мына жақта бізде подливымыз қайнағаннан кейін бір рет араластырып жібереміз де, осылай қамырларды бетіне әдемілеп орналастырып шығамыз. Арасын қатты жақын қылмайсыздар, өйткені піскен кезде бұлар үлкейетін болады. Қақпағын жауып, баяу отта пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің тағамымыз пісті.
өзіңіз қалағандай әсемдеп жіберсеңіз болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте тойымды және сочный болып шығады. Ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Міндетті түрде өз отбасыңызда қуантыңыз. Сіздермен болған Гүлсая.